Ұлттық арнада. Ашық алаң. Студияда. Мақсат Толықбай. Өткен айда шамамен күнде бір 50-60 адамнан коронавирус анықталатын еді. Мына қазіргі көрсеткішке қарасақ 100-ден асып кетті. Не себеп? Президенттің тапсырмасынан кейін үкімет арнайы комиссияны екінші толқынға даярлық мәселесі бойынша нендей шешім қабылдады? Сізбен біз нені білуіміз керек? Ашық алаңда айтайық. Армысыздар. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар, не болмаса WhatsApp әлеуметтік желісіне жазыңыздар, тақырыпқа атсалысайық, ой қосайық дегіміз келеді. Спикерлер, қош келдіңіздер. Енді бұл коронавирус жұқтырғандардың саны қаншаға жетті? Дәл қазіргі статистикаға бір қарап алайықшы, экранға берсеңіздер, міне. Расталған жағдай 108362 адам дейді. Жазылып шыққандар 103465, өкінішке қарай көз жұмғандардың саны 1746 адам. Сондай-ақ енді коронавирустық белгілері бар пневмония бойынша мәліметтер 33877 адам жұқтырғаны расталған, өкінішке қарай қайтыс болғандар 361 адам дейді. Бүгін ортамызға Денсаулық сақтау министрлігінен Айтмағанбет Жидебайұлы келіп отыр. Дәл қазір біздің аурухана, емханаларда осы коронавирус бойынша қанша адам емделіп жатыр және ауыр жағдайда жатқандардың саны нешеу? Құрметті телекөрермендер, қазіргі кезде эпидемиологиялық ахуалды күнделікті сол жүгірме жылдан көріп отырсыздар. Бүгінгі таңда 3044 адам емханаларда ем алып жатыр. Оның ішінде 75 бала ем алуда. Ауыр халде жатқан 11 адам ИВЛ аппаратында жатыр. Осындай. Олардың арасында балалар жоқ па? Балалар жоқ. Ауырған бала, ем алып жатқан 74 бала. Ауыр жағдайда балалар жоқ. Дегенмен өз балалардан жеңіл түрде өтетін шығар? Иә. Коронавирус. Жеңіл және белгісіз түрде, бессимптомный түрінде өтеді. Серік Биахметұлы, дәрігер ретінде мына бір нәрсені түсіндіріп беріңізші. Екінші толқын әне басталады, міне басталады деп әйтеуір болжамдар айтылып жатыр. Бұл індет неден өршуі мүмкін? Негізгі фактор не бұл жерде? Қарап отырсақ, расымен жұқтырғандардың саны күннен күнге қайтадан арта бастады. Неліктен? Ол меніңше себебі қазір біздің бірінші толқын өтті. Бірінші толқында әрине көптеген адамдар қатты ауырды. Көптеген адамдар денсаулығын азайтып алды. Көптеген адамдар шетінеді. Соның ішінде медициналық қызметкерлер де көбі өмірлерінен айырылды осы аурудың арқасында. Енді қазіргі деңгейде көптеген кісілер айтады, екінші толқын келеді деп. Мен өз басым инфекционист ретінде 41 жыл жұмыс істегенде, бәрі жұқпалы аурулардың өзі заңдылығы бар. Негізгі біздің бірінші толқында менше Қазақстанның көптеген адамдары ауырды. Енді Қазақстанда бәрі жоқ 16 миллион халық бар. Соның ішінде екінші толқында сондай көп адам ауырады дегенге, ол медициналық немесе инфекциялық заңдылыққа сәйкес келмейді. Сондықтан екінші толқын болған өзінде де менше ол сондай бірінші толқындай қатты болады деп өзім ойламаймын. Өйткені ауыратын кісілер көп ауырды. Яғни көпшілігі онсыз да ауырып шықты дейсіз ғой? Иә, онсыз да ауырып шықты. Сонда бізде иммунитет қалыптасты ма қазір? Әрине. Содан кейін қазір заң енді уақытта айтады, вот коронавируспен бәрі адамдар қайтадан ауырады деп. Ол бір инфекциялық аурумен ауырған кісі екінші рет сол инфекциямен ауырмайды. Егер ол екінші рет ауыратын болса, онда біз неге екпе жұмыстарын жүргіземіз? Екпе жұмыстарын жүргізіп, біз көптеген аурулардың алдын аламыз. Сол сияқты мұнда табиғи түрде адамдар ауырды. Вакцинация алмаған адамдардың көп ауырды. Енді екінші толқында сондай көп қатты ауырады дегенге ол инфекциялық заңдылыққа сәйкес келмейді. Бірақ та қазір заманда көптеген адамдарды қорқытып жүрген ол мына Кавасаки деген ауруды. Бұл Кавасаки деген ауру емес, бұл синдром. Көптеген аурулардың синдромы деп. Балаларда көп көбінесе балаларда кездеседі. Бізде Қазақстанда қазіргі деңгейде осы коронавирус болғаннан кейін 40-тан астам бала ғана осы Кавасаки ауруымен ауырған. Солардың 80% 5 жастан төмен балалар. А негізгі ауырған балалардың көбі 1 күн, 2 күн, 3 күн ауырып көбінесе жазылады. Себебі олар балалар шу қауіпті ма? Ол балаларда қауіпті, бірақ балаларда жеңіл түрде өтеді. Көбінесе
жаңағы айтқан жасөспірімдер 5 жас пен төменгі жастағы балалар 80% солар ауырған. Ал одан ересек адам балалар енді Кавасакиға сәлден соң кішкене кеңірек тоқталайық біз. Ғабит мырза жаңа көрсеттік қой. Бір айда шамамен бір ай бұрын күніне бір 60-50 адам жұқтырады. Қазір 100-ден асып кетті. Бұл немен байланысты? Енді инфекциялық аурулардың басқа аурудан айырмашылығы олардың маусымдық деген сезонность деген характер бар да, олар көктемде сосын күзде көп болады. Себебі ауа райы күн салқындаған сайын инфекциялық аурулар көп болады. Бұл да бір шетінен соған байланысты Еуропа және басқа мемлекеттерде қазір жаңбырлы сезонға байланысты, яғни бір фактор ауа райы, климат. Ауа райы, климат суықта басады. Екінші фактор бұл да коронавирус пандемия. Бірінші толқын әлі біткен жоқ былайша айтқан кезде, соның жалғасы күшейтілген түрде деп айтсақ та болады оны. Ал енді толқын мырза, біз қаншалықты енді қазір қоғам жауапкершілікті сезініп алып жүрміз? Енді бұл қарасақ біз бірінші көрдің ба біздің сана? Бірінші толқындағы қарағанда қазір санның көбейіп жатыр дейміз. Себебі біздің оны тестімен анықтауымыз кішкене қолға алынды. Бұрынғы қарағанда біздің анықтауымыз кішкене күшейтілді. Ал енді жаңа жұқпалы аурудың өзі атында тұр. Толқын формалы дейді. Теңіздің толқынын білесіз. Бәсейіп, күшейіп, бәсейіп, күшейіп отыр. Сол секілді жұқпалы аурудың өзі заңдылығында жаңағы бір кезде күшейіп барып қайта бәсеңдеп. Содан біраз деген қайтадан күш алып осылай формамен келеді. Сонда қайсысы мезгілге жаңағы климатқа да байланысты барлығы осы жаңағы өзінің жұқпалы аурудың заңдылығымен келеді. Енді жаңа серігімізді кішкене қуанып қойды біз енді. Бәрібір бірінші толқындағыдай жағдай ошынбайды, ауыр болмайды. Әрине мен осыны құптаймын. Себебі бірінші толқында негізінде мына коллектив иммунитет. Бүткіл ауруды біз коллектив иммунитет қалыптастырып алдық. Көп адам антидене дейміз жағындай белгісіз түрде, жеңіл түрде өтіп кетті. Енді жұқпалы аурудың заңдылығында бір жұққан адамға екінші рет жұқпайды. Сол үшін біз негізінен көп адам ауырдық. Енді ауырған адамдар аз болады деп межелейміз. Ал енді басқа вирус болса, онда тағы да айта алмайсың оны. Енді бұл ауру оны заңдылыққа бағынып тұрған жоқ, өкінішке орай. Оңтүстік Кореяда, Британияда, Ресейдің өзіне қайтадан ауырған адамдар көбейіп бар. Еуропада жағдай тіпті ушығып тұр. Қайта төтенше жағдай қосатын пікірім жаңағы сол екі рет қайталанғандағы вирус дәл өзі болмауы мүмкін. Дәл өзімен қайталанбай жұқпалы аурудың тарихтың заңдылығында бір вирус екі рет қайталанбайды адам деген. Бізде бір коллегамыз бірге істейтін коллегамызда сондай болды. Бірінші толқындағыдай болмайды деп. Қазір енді осыны естіп біздің ел еркінсіз кетіп ертең ушығып кетсе жағдай қайтеміз тағы да? Жоқ. Бұны айтайын, бұл ондай заңдылыққа бағынып тұрған жоқ. Себебі бізге бірге жұмыс істейтін қызметкердің өзі басында жұқтырды. Коронавирус 10 болды, сонымен бір ай жатып шықты. Шыққаннан кейін екі апта үйінде карантинде болды, кеп тағы да екі мәрте, үш мәрте тапсырады, теріс болды да, екінші толқында екі өтпеді, тағы да ауырып қалды. Тағы да апалар жетінде, тағы да оннан шығып, қайтадан ауырды. Ол бір жыл көлемінде емес, айналдырған екі ай, үш айдың көлемінде қайтадан жұқтырды. Бір жұқтырып алып, үш айдан соң қайтадан ауырып тұр ғой яғни. Ол толық емделіп шыққан бірінші кезде. Жалпы Айтмағамбет мырза, біз көріп отырған көрерменді бір сұрақ алаңдатады. Бірінші толқындағыдай қайтадан карантин жариялана ма, жоқ па? Ол аурудың деңгейінің көтерілуіне байланысты болады. Негізінде қазір кезде күннен күнге көбейіп келе жатқаны анау жаңағы спикер мырза дұрыс айтты. Лабораторлық анализдер көбейіп келеді. Мынау бірінші толқында күніне 6000 анализді 28 зертхана жасайтын болса, қазіргі таңда 121 лаборатория 45000 күніне анализ жасайды. Сондықтан осылардың бәрі сол несі басып отыр. Күніне қаншадан жасалып жатыр бізде? Қазір 45000-ға дейін жетіп отыр. Негізінде қазір нақты цифрасы 40500 анализ күніне жасалып отыр. Сондықтан оның 100000-ға шаққанда көрсеткіші бар 213 деген. Соған сол бойынша салыстыратын болсақ, біздер көшті бастап келе жатқандар бар, кейін келе жатқандар да бар. Енді сен коронавирусты жұқтырдың ба, жоқ па, анықтаудың бір ақ түрі ба? Тек қана лаборатория. Лаборатория зерттеу арқылы. Кешегі кеңесте президент Қасым Жомарт Тоқаев осы мәселеге тоқталды. Басындағыдай емес, қазір біз осы зерттеу ПЦР тест өткізуді бәсеңдетіп алдық деп. Тыңдайықшы бір үзіндісін. Максимальное количество исследований проводилось в июне этого года. 33 тысячи исследований в сутки. 5 октября 2020 года проведено почти 11 тысяч исследований. В текущих условиях это недопустимо. Мы должны знать точную картину.
Поэтому следует принять меры по увеличению объемов тестирования. Связанная с этим проблема – стоимость тестирования. Несмотря на расширение сети лабораторий и снижение стоимости тестирования во всем мире, у нас цены остаются высокими – от 10 до 18 тысяч тенге. Я полагаю, что это не совсем приемлемая сумма для значительной части населения. От правительства и акимов требуется решить вопрос финансовой доступности тестирования. Президент сөзін естідіңіздер, 5-ші қазанда дейді, ен максималды түрде 33 мың зерттеу тест жасалған, қазір тұрақ тұрды, көніне 18 мың ғана тест тапсырылып жатыр дейді. Таңға 40 мың 500, енді 17 аймаққа жабдықтар тасылып жатыр, соның арқасында біздің 65 мың күніне анализ жасауға мүмкіндік болады. Мүмкіндік бар ғой, 50-60 мыңға. Иә, 65-ке дейін жеткізейін деп отыр енді. Оны қазір оған не кедергі болып жатыр енді? Жан жақты. Оған қазір атымыз жоқ қой, қазір адамдар ауырып жатқан сандар аз, сосын бәрін жасай бермейді. Тек қана ауырғандар жасаған өзіне. Бұл жерде тестіге қол жетімді болмай тұр халықта. Міне, жаңа президент сөзінде айтты ғой, 10 мың мен 18 мыңның арасы. Енді асқа бармай қой, бізде кейбір көрші елдер де арзан. Бұл неге қымбат, жалпы бұл қалай есептеледі ол? 10 мың деген ішіне не кіреді сонда бұл? Енді оның ішінде неге қымбат деген ғой, енді кейбір елдермен салыстырғанда бізде. Оны да бағасын түсіруді тапсырды. Негізінде денсаулық сақтау министріне бұйрықпен осы жүйеде бүкіл лаборатория бірақ баға қойылған. Басқа бағасы үлкендеу нелер ол жеке меншік, басқа нелерге біздің системаға жатпайтын. Сондықтан қазіргі соларды интеграция жасап, бәрін бірлестіріп, бір баға келтіру үшін әртүрлі министрліктермен жұмыс істеліп жатыр. Басқа НПП, қоғамдық ұйымдастықтармен бәрімен бірлесіп, бағасын түсіру үшін жұмыс істеліп жатыр. Мен айта кететін жаңаға. Бәсекелестік аз. Бір тұтас, бір қанша мекеме ғана жасайды. Қанша мекеме жалпы? 121. Қалаған бағасын қосады, сол бойынша келеді. Ал енді мәселен, ол мүмкіндік болып кеңейтілсе, біреуінен арзан, біреу арзаннан істеп, бағасы төмендеп жатуы мүмкін. Бірақ мысалы үшін сау адам өзіне ПЦР-ді жасамай керек жоқ, ауырып қалса да. Ол ПЦР тесттер керек, жұмысқа керек. Мысалы шетелге шығады, сол адамдарға жасайды. Ал ауырған адамдарға, оларға аурухана былай тегін жасайды. Енді жаңа айтып отырсыздар, көпшілік ауырып шықты деп. Ауыратын ауырып болды. Бұл ПЦР тест тапсырудың өзі қаншалықты қажет? Бұл ПЦР тапсырып тұру деген жұмысқа керек көбінесе. Әзір сол қажеттілікке ғана болып тұр. Әсілі мынандай үлкен толқын келе жатыр деп осыған дайындық құрып отырмыз ғой. Бұны әдеттегі адамдар бір айына, бір аптасына бір тексеріліп тұрса, ол артық болмайтын шығар. Бірақ қол жетімді болмайды. Бұл жай сөз. Ол адамдарды албатта тексеріп, албатта ақшасын алған деген ол бизнеске айландыруға болмайды. Бұл халықтың басына қар, ауыртпашылық түскен кезде қаншама біздің қазақтарымыз осы аурудан шейт болып жатқан кезде ол осы анализдермен қаражат табу деген менше ол ұят нәрсе. Мысалы айтайық, Араб Эмиратын алайық деп, ол жаққа барған бәрі адамдарды тегін тексереді ПЦР-ға. Егер де ол керек болса, біздің мемлекет осыған керекті қаражат бөлді и бөлеміз деп айтқанда қар айтып та жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, осы ПЦР-ді өтірік жасау менше ол қажет емес. Мен 40 жыл инфекционист болып жұмыс істеген кезде ПЦР-ді албатта жасау керек емес. Мысалы, мен Араб Эмиратына барып қайттым таяуда. Мен жерден кетерде бір жасады. Араб Эмиратына барып екі жасадым. Қайтадан бір аптан кеп үшінші рет жасадым. Сонда екі ретінде де жарайды, енді біз дәрігерміз. Енді қалған адамдар қалай тапсырады, мысалы. Сондықтан мен қалтаңыздан ақша төледіңіз бе? Әрине төлейді. Екі рет бар кетерде бір төлейсің, келерде бір төлейсің. Мен ойлаймын, бұл сұмдық. Осыны үкімет тарапынан, министрлік жағынан анық шешіп, анық қарау керек. Жалпы өзі ол ПЦР тест кімдерге тегін? Қазір кезде осал топтар бар. Солар ол мынау есепте тұрған ауруларға, хроникалық ауруларға жасалады. Сосын медициналық мекемелерде істейтін адамдарға тегін жасалады ол анализдер. Басқа енді сонан кейін мынау ауырған адамдардың соны қарым қатынаста болған контактныйлардың бәріне тегін жасалады ол анализдер. Сондықтан бір сұрақ бар. Басқасын айтпай ақ қояйық. Бетперде дейміз мына маска. Иә. Біздегі көтерме бағасы қазір 60 теңге. Бүгін таңда 60 теңгеге түсті. 60 теңге. Ал енді алыс бармай қой. Көрші Ресейде
20-30 теңге тұрады. Біз былай қарасақ, байланбайға зауыт салдық қой, өз өнім іштен шығып жатыр. Неге осы бізде ішкі дүниелер қымбат болып тұрады, сырттағылардан келгендер қарағанда? Жаңа мен айтқан сөз ол бизнеске айналдырған. Өйткені қазіргі өз ұлтымыздың, еліміздің, халқымыздың басына осындай қиыншылық түскен кезде әр адам өзінің енді граждандық позициясы дұрыс болу керек. Ол адамдар өліп жатқан кезде тексеруде де басқа жағында дәріні де ол бизнес жасау менше ол дұрыс нәрсе емес, ол менше енді орысша айтқанда преступление, қазақша айтқанда бұзақылық деп. Сонда біз пандемияға қарамастан бағасында қолын өсіріп отырмыз ба? Иә, мысалы біз алайық түрік мемлекетін. Иә. Так, түрік мемлекетінде енді күніне одарға миллиондаған туристер барады. Солардың бәрі тегін тексеріледі. Енді бізде 16 миллион халқымыз бар. Саусақпен санау болатын. Соған біз әрбір халықтан 10 мың теңгеден анализін алып отырсақ, бір емес үш рет тексеріп бір кісіні, үш рет емес бес рет тексеріп, ол менше халықта назарлық туғызады. Өйткені халықтары мәдениетті, білікті, түсінікті. Олар үкіметтен, бізден ақпарат, нағыз шындық ақпарат сұрайды. Мен өз ойым, әрине тексеру керек, бірақ тексергенде керекті адамды тексеріп, ол тегін болу керек. Сонда біздің істеген жұмысымыз дұрыс болады. Халықтың алдында да ұятымыз таза. Саймаев Мырза, енді президент өзі тапсырды, бетперденің бағасын арзандату туралы. Бұл енді қашаннан бастап қолға алынады енді? Енді қазір бүгінгі таңда 60 теңгеге дейін түсті. Сондықтан ескі формация тағы шекті баға 60 теңге болып қала ма? Одан да түсіретін шығар. Қазіргі түскені 60 теңге болды ғой енді. Жалпы бізде баға контроль деген өте қиын ғой. Бізде тек қана ол жаңағыдай маска емес, көптеген заттар шетелден 200 қымбат бағамен аламыз. Дәрі де тура сол. Медициналық құрал жабдықтар бағасын көрсеңіз, тіпті ресеймен салыстырсаңыз, біз олардан екі есеге жуық қымбат бізде баға. Оны баға кім жасайды біз білмейміз, айта алмаймын неге екенін. Хабарымызды жалғастырайық. Айналып келгенде карантин жарияламау өзімізге байланысты деп жатырмыз ғой. Енді президент кеше кеңесінде тағы бір дүниені айтты. Бұл әуежай мен бірінші кезекте және теміржол вокзалдарында бақылауды күшейту керек деді. Мына қызыл аймақтағы мемлекеттерден келетін жолаушылар міндетті түрде тест тапсыру керек деді. Үзіндісін тыңдап алайық экраннан. Первое. На фоне ухудшения эпидемиологической ситуации в сопредельных государствах необходимо усилить контроль на пунктах пропуска на государственные границы. По состоянию на 5 октября 2020 года в России выявлено 12 608 новых случаев коронавируса. Прирост примерно 1%. В Узбекистане 374 случая, прирост где-то 0,5%. В Кыргызстане 244 случая, прирост тоже 0,5%. Нужно вернуть жесткий режим эпидемического контроля в аэропортах и железнодорожных вокзалах. Наладить экспресс-тестирование лиц, прибывающих из красных зон. Правительству надлежит тщательно изучить варианты оптимизации дорожных сообщений с зарубежными странами, особенно находящимися в зоне неблагоприятной ситуации. Қысқасы, қазір шекарадан өткізу тәртібі қалай жүріп жатыр? Бұл қолға алынған мәселе бұрыннан бері сол шекарада біздің мемлекеттік қызметкерлер жұмыс істейді. Ол әуе және темір жолды бақылайтын департамент өзінің бөлімшелерімен бірге. Қазіргі таңда шетелдерден келген азаматтардың бәрі қолдарында анықтама болу керек, тесттер таза деген үш күнге ғана берілетін. Анықтама жоқ болса жүйеге өтуге. Егер де анықтама болмаған жағдайда онда екі күн оқшауланады да, соның анализ дайын болғанда қолдарына беріп жібереді. Ол бірақ үш күнге ғана жарамды болады. Рахмет, енді 6 қазан күні шетелде Нұрсұлтан қаласына ұшып келген 22 жолаушы, сондай ақ Түркиядан Ақтөбеге барып қонған ұшақтың жолаушылары ПТР тест тапсырудан бас тартып, карантинге жатпаймыз деп шу шығарды. Әлеуметтік желіге де шығып жатты видеолар. Беріңіздерші үзіндісін экранға. Она держала ручку, она держала паспорта, соприкасалась с людьми, теперь берет одним, один конечек в свою руку
положено каждому менять перчатки. У нас в Оксай. Почему вы не меняете каждому перчатки? Я не буду просто допускать. Ну, вы будете стоять до утра. Хотя бы перчатки. Мы боимся за боли. Сегодня утром обставим, чем она потом коронавирус перенесет. Потрогала руками. Енді нарас топтың бұл жерде қарсылығы жаңа тестілеуді өткізетін дейді. Бір қолғабын бір ауыстырған жоқ дейді. Барлығына бірдей бір қолғаппен отыр. Жеке-жеке қолғап ауыстырып отыру керек дейді. Бұған сіз не айтасыздар? Ол дұрыс айтады. Мына ПЦР деген өте сезімтал ол тексеру. Ол ПЦР-ға тексерген кезде бәрі таза болу керек. Стерилдық болу керек. Ол мысалы жүздеген мыңдаған ауырды бір перчаткамен тексерсе, ол былай айтқанда өтірік тексеру. Ондай тексерудің қажеті не? Әрине, соның адамдарда ол назарлық туғызады. Күн қазір заманда жастардың бәрі ол білікті. Олар тексеруді, вирусқа тексерудің бәрін оқиды, біледі. Сондықтан әрине, олардың назарлық білгендері, білдіргендері дұрыс. Бұны ол дұрыс емес. Жасағандардың методикасы, технологиясы дұрыс емес. Бұл жерден де мамандардың да кінәлісін айтып жатсыз ғой. Дегенмен өз еріктілермен мүлдем біз ПТР тесті тапсырмаймыз, карантинге де жатпаймыз деп бас тартып жатқан азаматтар да бар. Жоқ, өйтуге болмайды ол. Бұл енді жауапкершілік сезінбеуден бе? Мінекей мынандай да бір ақпарат шығып жатыр. Шетелден Нұр Сұлтанға оралған 22 жолаушы коронавирусқа ПТР тест тапсырудан бас тартты дейді. Себептері әртүрлі, түнге дейін түсінген жоқ. Карантиндік стационарға бір-бірден кіре бастады дейді. Жалпылай жазғаны ғой. Бұл енді азаматтардың бас тартуына қатысты не айтасыздар? Жауапкершілік сезінбеуден ба? Сіз қайда барсаңыз сол мемлекеттің заңыменен, сол мемлекеттің заңына құрмет етіп, сол мемлекеттің қағидаттары бойынша жүруіңіз керек. Енді мынадардың тапсырмауы ол құрмет етпегендік. Ал енді жаңағындай санитарлардың өз жаңағы тазалықты сақтай алмай тұрса, ол әрине сол санитар адамдардың кемшілігі. Біз жай адамдардан соншылық қалап күтеміз. Сіздер осындай бәрін сақ болын, бұлай ауыстырыңыздар деп. Енді соны істеп тұрған қызметкердің өзі соны істей алмаса, ол енді. Бірінші толқын кезінде бізде осындай адам бастатын адамдар болды да, біз ой тапсырмаймыз. Ол кезде бірінші толқында кеп бәрін арқана кеп жақсы сол кезде жатпаймыз деп, сол кезде ана шенеуніктер алды да, звондап жаңа бізді жатқызып қойды деп, олар шығарғызды. Сөйтіп біздің ауруханадан басқа ауруханаға барып, өздерінің сол жерге барып, кейін олардан ПЦР-дер келгенше күтпей бізден тер оң шығып барып аурухана мен жұқтырып келді. Сондай жағдайлар болды. Олар бәрі біз бармаймыз, жатпаймыз деп барып келіп, бүкіл аурухана мен жұқтырып келіп қайтадан келіп, бәрін аурухананың бәрін сол бір адам ол карантинге жаттық. Бұл да тура сондай адам заң айтқаннан кейін бағым болды. Басында вирус Қытайдан шыққанда қауіпті едім, шекараны сонша жауып едік. Соңында не болды? Еуропадан келді ғой ұшақ арқылы. Иә. Екінші толқынға шулап жатыр. Ол да келсе сол ұшақ арқылы келеді. Сондықтан бұл жерде енді талапты барынша күшейту керек сияқты. Заңның орындалуын күшейту керек. Көріп отырсыздар ғой, Испанияда, Италияда, Францияда не болып жатқан. Тура бірінші толқындағыдай қазір дәрі таппай жүр елдер. Енді бұл жұқпалы ауру заң деген заң бар. Егер осындай үлкен аурулар тараған кезде жұқпалы аурулар заңы басқа заңдардан әлдеқайда алда тұру керек. Сол заңды атқару керек. Енді олар да түсінуге болады, бір жағдайлармен ақшасы жоқ шығар мүмкін. Онда ол жағын мемлекетпен шешу керек. Мүмкін оларға білмедім, бір қарызға ма, бірсе сонда, бірақ ПСР тапсырып карантинде болу, кем дегенде 5 күн карантинде болу керек. Енді қауіптілігі жоғары, екінші санаттағы мемлекеттен келетіндер енді карантинге жатқызылады, ол үшін арнайы стационарлар құрылып жатыр қазір. Сол туралы сюжет көріп алайықшы. Бас санитарлық дәрігердің 2 қазандағы қаулысына сәйкес елімізге шетелден ұшақпен келген азаматтар өздерімен бірге COVID-19-дың теріс нәтижесі көрсетілген тест алып келуі керек. Ал қолында тест жоқ жолаушылар осы жаққа келгеннен кейін ПТР тест тапсырады. Оның нәтижесі анықталғанша жолаушылар мына тұрған Рамада Плаза қонақ үйіндегі стационарда оқшауланады. Бұл стационарда жолаушылар 48 сағатқа дейін болады. Сол уақыт аралығында олардың тапсырған тесттерінің нәтижесі шығады деп жоспарланған. Карантиндік стационар директорының айтуынша, жаңа ережеге сәйкес 2 күннің ішінде шетелден келген 500-ден астам азамат бақылаудан өткен. Аурудың таратылуына жол бермеу үшін қолданып отырған бұл шара, іс-шара. Және де ол бұрын өзіміз өттік қой, содан карантиндік стационарға жатқызылады 48 сағатқа. Бірақ та біз мына практикадан көріп отырсыз, кешеден бері олар 8 сағаттың ішінде біз сараптама жасап, оларды үйлеріне қайтарып жатырмыз. Дәрігер салғырттықтың соңы сан соқтырмасын десек, талапқа бағынғанымыз дұрыс дейді, себебі шетелдегі ахуал алаңдатарлық жағдайда.
Мінекей басталды, стационарлар құрылып жатыр. Енді біз бұдан да бір тағы бір тақырыптың басын шалғымыз келіп отыр. Бұл дәрігерлердің мұң мұқтажы, көбісі ашық айтуға қорқады, жұмыстан шығып қалам ба деген сияқты. Бүгін сіздер ашығын айтыңыздар. Сіздердің аттарыңызда қаншама медбике тұр, дәрігерлер тұр, солардың атынан келіп отырсыздар. Ол үстемақы, өтемақы дейтін мәселе. Ол басты айтылды қой біз. Осы пандемия кезінде дәрігерлер, медицина қызметкерлері коронавирус жұқтырып алса, осыншама өтемақы береміз, қайтыс болған жағдайда осынша үстемақы төленеді деген сияқты. Бірақ екінің біріне бір бұйырмай жатыр. Пандемияның екінші толқында да барлық салмақ тағы да дәрігерлерге түседі. Осы жайында президент айтып қалып еді кеше кеңесте. Үзіндісін беріңіздер. По моему поручению на выплаты во втором полугодии выделено более 150 миллиардов тенге. Однако в получении надбавок страховых выплат до сих пор создаются бюрократические препоны, вплоть до того, что этим вопросом занялся парламент. На местах продолжаются игры с цифрами. По надбавкам до сих пор нет прозрачности в их распределении. Это недопустимая ситуация. Тем более, главврачи пытаются корректировать учет рабочего времени не в пользу медиков. В то же время медики не должны выпрашивать положенные им деньги. Мінекей естідіңіздер ғой. Дәл қазір бізде 12830 медицина қызметкер коронавирус инфекциясына және пневмонияны жұқтырған, бірақ соның ішінен 3603 медицина қызметкер ғана үстемақы алды деді кеше кеңесте. Бұған қатысты не айтасыз енді? Неге қиындап бара жатыр бұл? Қалғандардың өтініші неліктен қабылданбай жатыр? Негізінде өтініштер өңірлік комиссияларда қаралады ғой. Сол жерлерде көп түскен құжаттар сапасыз дайындалады, көбісі қайтарылып. Өйткені бұл өңірлік комиссиядан республика комиссия келеді, сонан кейін еңбек министрінде қаралған кезде сол жерден қайтуы мүмкін. Көп құжаттар дайын болмағандықтан қағаз басылып қой тағы да бюрократия. Анаған барсаң анаған бар дейді, бір біріне сілтейді. Қағаз дұрыс толып дайындалмайды, уақытында жеткізілмейді. Сондай мәселелер болды. Мындай болды да, бірінші пандемия кезде біз енді ана красный зона жұмыс істедік қой, реанимациялық бөлімде. Біздің бөлменің 80-85% науқас сырқаттанып қалды. Сонымен жұмыс істейтін адам жоқ, бәріміз күнде арты жұмыс істеп кеттік. Содан кейін біз жаңадан жұқтырған қалған 10%-ге олар жұқтырып, температура болса да біз оларға айттық, жұмыс істеңіздер, потому что енді жұмыс 15 жыл солар. Сол кезде температура 40 болса да жұмысқа шығып жүрді. Больничный кеткен жоқ. Енді қазір мынандай тура төлемаға төлейтін кезде ол кезде ешкім төлем өтемақы туралы ешкім өзі сұрақта болған жоқ. Қазір енді олардың бәріне отказ беріп жатыр. Себебі айтады, сендер ауырғанымен қолдарында ПЦР положительный екі рет оң нәтиже болған дәрігерлер бар. Олардың бәріне не болады, сендер больничный болған жоқсыңдар деп. Бір дәрігерлерге мынандай ПЦР оң нәтиже көрсеткенмен оларға дәрігері бронхит деген диагноз қойғанда, немесе жаңағы жеңілдірер ОРВИ деп қойған диагноз қойған, сосын сендерде бронхит болған, сендерде жаңағыдай ОРВИ болған деп оларға да отказ беріп жатыр. Себебі басына диагноз қоймаған деп. Біреулерге айтатын көрінеді, сен үйде жұқтырдың ба, жұмыста жұқтырдың ба, соны дәлелдейді ма? Қалай дәлелдейді оны? Президент мырза айтты. Дәлелдей алмайсың, қайда жүріп жұқтырған қайда білесіз сен? Ол былай. Мысалы қазір алатын ашықтық жоқ дегенді айтты президент. Бұл сөздің астарында не жатыр? Бұл сөздің астарында мысалы медик дәрді алса, мысалы дәрігер, медбике, пол жуушы, санитар, олардың бәрі контактыда болды, солардың бәрін 99% ауырды. Егерде солай қарастыратын болса дәрігерлерді, медиктерді, мысалы мен өз басым біз ауырдық. Так, бірақ оны ешкім білмейді біздің ауырғанымызды. Өйткені бізге келген ауру бізден сұрап келмейді ғой, мен коронавируспын, саған барайын ба деп. Ол келді, біз қарадық. Келді, ата-анасы ауырғаннан кейін баласы да ауырды. Біз баласын емдедік, ата-анасы да келді. Сол кезде бізге жұқты, біз ауырдық. Бірақ оны үкімет тарапынан біз сұрақ көтеріп отырған жоқпыз. Мысалы, так, өйткені біз ауырсақ та ол ауырды, қалды. Ал егерде мына қызыл зонада істеген кісілерге олар бермей жатса, ол бізді ол көтеру меше артық деп біз көтермейміз. А негізі медициналық жұмыскерлердің енді 99% ауырды десе артық болмайды. Енді қазір мына екінші толқын келетін болса, мыналар уже бастарына тиді ғой. Ауырып қалса бірден кетіп қалады, ешкім жұмыс істемейді. Себебі уже көрді, дәрігерлердің өзі қолды бір сілтеуі мүмкін ғой. Себебі ақымақ сияқты болып қалды да, бұлар жұмыс істеп істеп өкіметке сол кезде сұрағаннан кейін
жұмыс істесе, қазір олар төлемейді, не істемейді. Ал жаңа сол кезде демалысқа жаңа еңбек ауру шыққанда олардың бәрін алды да, олар нелер түгел, именно сол кезде жұмыс істеген солар ғана төленбейді. Солар мен спорны жаңа, ең сол солар дауласып жүрген жаңағыда қалай? Біз сол кезде біз бәрім жанымыз қиып істедік қой дейді. Біз температура 40 болса, біз сол кезде капельница құйып-құйып тұрғызып, адам болып жұмыс істейтін адам болмады. 90 емес 85% толық ауырдық жаңа ауруханада, бірақ жұмыс істеп жүре бергенде солар төлемей жатыр. Біз енді дәрігерді ақ қалатты періште дейміз. Ал енді адам ауырса құтқаратын дәрігер. Енді дәрігер өз тұрмысы қамтамасыз болмаса халыққа қалай қарайды? Сол үшін мына дәрігерге деген құрметті президентіміз осыласа мән беріп көп дәріптеп жатыр. Дәрігерлердің тұрмысы қамтамасыз болмайынша ауруларды қарау шын жүрегімен қарау. Алда уақытта айлықтарын дегенге көтеру керек. Қорғаныс дәрігерге деген құрметпен, ерекше құрметпен қарау керек. Оптимизация жүріп жатыр. Тағы да біздің жаңада президентіміз айтты, сағаттарын қысқартты. Ол да тағы да қазір спорт болып жатыр. Біздің жарай сүймақын айтып отырсыздар ғой. Біріншіден жаны аман қалғанына қуанасың. Ал енді қараңыздаршы. Бізде коронавирустан 182 медицина қызметкері қайтыс болып кеткен. Бір үйдің ол әкесі, балалардың анасы қайғы жамылып отыр. Соның тек 37-сіне ғана өтемақы төленген, тағы да осы бюрократия. Бұл жерде тергеу ешқандай сөз болмау керек сияқты меніңше. Әрине. Бірден төлену керек қой? Енді қазіргі заң бойынша өтемақы төленбейді қазір. Қазіргі заң бойынша ауырсаң төленбейді, бірақ біз мемлекеттен сұранамыз, ең болмаса қайтыс болғандарға төлесін. Мысалы, дәл қазіргі уақытта жұқтырып, сондай болатын болса, мақұл ауырғандар, жазылғандар төлемесе де, бірақ ең болмаса қайтыс болғандар соларға төлесін, солардың өтемақын тоқтатпасын. Себебі қазіргі не бойынша бізге айтты, жаңа приказ бойынша ешқандай өтемақы төленбейді. Ауырсаң да. Дегенмен кеше кеңесте айтты ғой президент, артынша премьер-министрдің орынбасары жергілікті әкімдерге денсаулық сақтау министрлігі, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі тапсырма берді. Оның үшін қазанға дейін төлену керек деді. Иә. 4 ақ күн қалды ғой. Қазір енді кішкене анау өзгерген цифрлар бар. 37 емес 49 семья. Олар кеше бұның ішінде қимылдай бастаған шығар. Сол бірнеше күннің ішінде қосылған 49 дәрігердің семьясы өтемақы алды. Және ауырған дәрігерлер саны да көбейіп отыр. 4921 адам 2 миллион теңгеден алды. Сол анау президенттің айтқан тапсырмасынан кейінгі нақты цифрлар осылай болып тұр қазір. Осындай бір дүниелер неге міндетті түрде президент айтқан соң ғана қимылдаймыз біз? Мына егерде ғылыми түрден де келетін болса, мысалы жаңа айттық қой, біз дәрігеріміз мысалы бізді бір аптаның ішінде 3 рет тексерді ПЦР-ға. Егерде бізде осы сұрақты ғылыми түрде шешетін болса, бізді бірінші ИФА-ға тексеріп, біз бұрын ауырғанымызды анықтау керек еді. Егерде біз ауырып жазылған болсақ, бізге қайтадан ПЦР алудың қажеті жоқ. Мысалы. Сол сияқты мына артық қимыл жасап, артық реактивтерді қолданып, артық былай айтқанда аурулардың санын көбейту, не тексерулердің санын көбейту менше қажет емес. Осы сұрақты үкімет деңгейінен жақсы специалистер жиналып, бір дұрыс шешімге келген дұрыс деп өзім ойлаймын. Өйткені көбінесе административті ретінде емес, ол профессионалдық ретінде шешкен дұрыс осы сұрақтарды. Сонда менше көптеген сұрақтарға жауап болады. Назарларыңыз ашық алаң. Ал енді біздің WhatsApp әлеуметтік желісінен қандай сұрақтар келіп түсіп жатыр? Қарайық. Экранға шығарыңыздар. Тоғысы жазып жатыр. Ассалаумағалейкум дейді, мен медицина қызметкерімін, мен жұмыс жасаймын бірінші қалалық ауруханада дейді. Маған төлену керек болған 2 миллион ақша мәселесі. Мені адам жоқ деп больничныйға шығармады. Менде ПЦР тест положительный, ковидпен жұмыс жасадым. Реанимация бөлімінде қызметкерінде дейді мерекелік. Енді маған ақша төлемей жатыр, больничный лист жоқ деп дейді. Есімім Барлыбаев Досалы дейді, бірінші ауруханада жасадым, Астана қаласында дейді. Тура сайтқан мәселе ғой. Адам жоқ деп шығармай қойды. Иә. Енді лист жоқ деп жатыр дейді. Инвестиден бұл ары қарай. Оны нақты жауап беретін шығар. Министр содан. Енді оларды өздеріндегі комиссияға документтер, құжаттарын дайындап беру керек. Комиссия отказ берген болар, бәрін отказ деген. Комиссия бізге дүйінде жатпадым жұмыс қосықтым деп. Жақсы, бізге хабарласқан көрермендеріміз бар, қоңырау қабылдайықшы. Қайырлы кеш. Ассалаумағалейкум. Қайырлы кеш, тікелей эфирде сұрағыңыз жолдаңыз. Мен Серғали Сарбас Құрманғалиұлы, 13-ші поликлиникадан рентгенолог дәрігер болып істеймін. Осы пандемия басталғанда біздер рентгенологтар
мысалға сол бүкіл пневмониямен ауырып келген кісілердің бәрін температурасы бар жоқ қараған жоқ сразу бізден өткізді. Сөйтіп соның ішінен біз пневмония қойған кісілерді провизорныйға скорыймен тасыды. Енді келіп бізге ақша төлемей жатыр. Себебі дейді, сіздер больнымен контактта болмайсыздар дейді. Ондай болған жағдайда біздерді удаленкеге жіберу керек еді ғой. А біз непосредственно сол кісінің жағдайын сұрадық, рентгенге түсіргеннен кейін ол кісінің жаңағы несін описаниесін жасадық. Былайынша айналып келгенде біз сол ошақтың ортасында бірінші болып қабылдап жұмыс істедік. Сіз қай қаладан хабарласыңыз? Қай қаладан? Астана қаласы. Астанадан ғой. Мен өзім ауырдым 80%-пен. Жақсы, түсінікті сұрағыңыз. Температурасы 68-ден реанимация неге железнодорожный больницаға түсіп. Түсінікті болды деп ойлаймын. Не сұрақ? Сіздерде де бұндай жағдайлар болды ма? Бұлар үші сыртта бұлар. Бұл бізді бұндай сұрақ біздің қызыл зонаның ішінде жүргенде шешілмей қалғанда бұл сырттан мүлде қарастырылған жоқ отырады. Сыртта қайтып кетсең де 100% ауырсаң да ол өзінің проблемаң дейді. А мынау красный зона, провизорный зоналар деген спорный сұрақтар көп отыр да, қашан шешім табылады ол? Енді оның үстінде көп медбике дәрігер ашық айта алмайды. Ол да бар. Әйтпесе бұл көп проблема сияқты ғой. Ақмақ сияқты болып қалды да сол кезде жұмыс істеп, денсаулықтарымен бәсекеге тігіп жаңағы риске барып, и қазіргі күні сендер өздерің білсеңдер деп кетіп қалу керек еді. Көп дәрігерлер кетіп қалды сол кезде. Емхана дәрігерлеріме дәрі таппай қалдыңыз ғой. Олар өздері үшін қорықты, білді де кетіп қалды жұмыс тастап. Себебі пандемия болып отыр, бәрін айтты ғой, шығыңдар жұмыс. Емхананың бәрі жабық, ауруханалардың бәрі еңбек демалысында, ауруға демалысында бәрі шығып кетіп қалған. Себебі қорықты бәрі. Сонда біз арнайы тізім бар ма? Мысалы үшін мына санатта дәрігерлерге төленеді, мыналарға төленбейді қызметіне байланысты. Жоқ, ондай емес. Ондай жоқ қой енді, жұқтырып алып қарамайды ғой енді. Бәрі қызмет бабында жүр ғой. Емханада істесе де. Кейін шығарды, ол президент жолысынан кейін олар комиссияны солай шешті, тек қана қызыл зонада ғана төлейміз деп, а мынандайлар төлемейді деп. Енді олар біріншіден сол жаңағы дәрігер сосын медбике өзінің құқығын қорғау керек қой. Сондықтан ол құжаттарын комиссияға беру керек. Егер ол жерде шешім табылмаса, жоғарғы жақта бар республикалық комиссияға беру керек. Сол жақтардан қарастырады, өйткені объективті түрде қарау үшін сол жақтарға бір, бірақ бүкіл соны өзінің дәлелдейтін егер құжаттары болса, солармен бірге жоғарыға жіберген дұрыс. Біраз адамдарға берілген. Қайталап айтайын, президент сөзінде айтып қалды, біз ашықтық жоқ деп. Енді бұдан кейін енді өтініштер қайтадан тапсырса болатын шығар. Иә, тапсырып қарастырады ғой енді. Бірдеңе өзгерер деген ойдамыз. Енді дегенмен бізде қазір карантин талаптар күшейе бастады. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысы Мағжан Жұмабаев ауданының орталығы Булаев қаласы бүгіннен бастап карантинге жабылды. Бұл жайында ақпараттар шығып жатыр. Алматы қаласы бойынша да сақтық шаралары күшейтілген. Қаланың әкімі орынбасары Ержан Баба Құмар былай депті. Алматыдағы эпидахуалды талдау бірнеше жағымсыз факторды көрсетті. Бұл коронавирус жұқтыру көрсеткішін артырып отыр. Атап айтқанда шетелде халықаралық рейспен келгендер арасынан коронавирустың анықталуы, жаңа біз айтқан мәселе, қала ішінде маска режимі мен әлеуметтік қашықтықтың сондай ақ қоғамдық орындарда қауіпсіздік шараларының сақталмауы деді. Енді жасыратын ештеңесі жоқ. Қазір Шымкент болсын, Алматы болсын, Нұрсұлтан болсын, кафелерің, караокелерің есігін жауып тастап таң атқанша жұмыс істеп жатыр. Мойындайықшы. Ондай фактілер бар жасырын түрінде. Негізінде мониторинг топтары қазір кездері жұмыс істеп жатыр ғой, бірақ ол жұмыстарын күшейту керек деп тапсырма берілген. Сондықтан да қазір олардың өз жұмысы не? Сіз айтып отырған мониторинг топтардың. Мониторинг топтың жұмысы біріншіден сол жаңағы кафе, ресторан, тағы басқа қоғамдық тамақтану объектілерінің не санитар талаптарды сақтауы. Оның ішіне не кіреді? Біріншіден ішіне келген адамдар тамақ ішуге не маскамен келу керек. Екіншіден социалдық дистанцияны сақтау керек. Сонан кейін оның ішінде қол жуатын ана антисептиктер болу керек. Сол жақтан еді. Олар кез келген уақытта бар бақылай алады. Иә, кез келген уақытта бақылай алады. Осы Астана қаласында шешім бойынша ертеңнен бастап тәулік бойы тексеруге көшеді. Енді оны мен білмеймін. Негізінде өзі бригадалар не дейтін шығар. Сонымен бірге жаңағы
қоғамдық тамақтану мекемелері өзінің режим бойынша кешкі 10-ға дейін істейтін болса, содан кейінгі уақытта істемеу керек, ал олар істей береді, соны тексереді. Нұрсұлтан қаласында да карантин күшейіп, күні-түні рейд жүретін болады бүгіннен бастап. Ал енді сайтып отырған мониторинг топтардың белсенділігі не байланысты президент не айтты екен, тыңдайықшы. Ол да сөз болды. Мониторинг жүргізетін топтардың белсенділігі төмендеп барады. Әлеуметтік желілер арқылы түрлі жиын тойларда түсірілген фото суреттер таралуда. Мониторинг жүргізетін топтар тексерістерін азайтты. Бұл ретте карантин шаралары сақталмай, заң бұзу деректері көбейіп кетті. Әкімдерге мониторинг жүргізетін топтардың жұмысын жандандыруды тапсырамын. Ведомство аралық комиссия осыны қатаң бақылауға алуға тиіс. Заңға дейін қонжал қиын ба біздің кафелерімен? Қиын емес қой, тойхана істейтіндер қазір, мен тойхана істейтіндер, олар той иелерінен алдын ала бір 100 000 теңгеде артық алады да, мінекей біз наған, біз жаңа не комьюнитинің сол нелерінен жабуға деп. Содан айналып келгенде олар ішінен қорықпайды, алдын ала төлейді да бәрін. Нені жабуға? Жаңағы монитор комиссияның жаңағы, бұлар бізге келмейді, сіздер тойхананы бұзбасын деп алдын ала, шамамен бір 100 000 келіскен бағасын алдын алады да, қосымша тойхана ақысына. Сол себепті тойханалар қорықпайды, жұмыс істей береді. Бұл айналып келгенде жемқорлыққа кеп тоқтайды, ол жұмысын ешқайсысы бәсеңсігенен ешқайсысы жоқ, қайта күйіп жатыр несі. Бұғанға сіз не айтасың? Жалпы осы республика көлемінде 738 мониторинг топ жұмыс істейді. Солардың арқасында 50 000 астам бұзушылық табылған, соған айыппұлдар салынған, жекеменшік, сосын мынау қоғамдық ұйымдарға тағы басқа жердегі бұзушылықтар. Мен ойлаймын, соның арқасында қазіргі кезде эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтануы бір жағынан осы кісілердің қатты жұмыс істегеніне де байланысты болып отыр. Өйткені пандемияның басындағы халық маска не екенін білмесе, аяқ кезінде күнделікті киетін, бұл өзі бұрын пионер болған уақытта галстук тағады, сол сияқты елдің бәрі мынау маскаға үйреніп алды. Мен ойлаймын, бәрібір де қалай болса да осы топтардың істеген жұмысының арқасында. Бірақ енді кейбір жерлерде эпидемиялық ахуал төмендеді деп бәсеңсіген фактылар бар. Сондықтан да енді қазір осы күннен бастап қайтадан күшейтеді. Яғни тәулік бойы жұмыс істейтін болса, барынша жеңілдік беріп жатырмыз ғой қазір. Иә, беріп жеңілдік беріп жатыр. Енді бізде эпидемиялық ахуал тұрақтанып келеді. Енді 107 жағдай тіркелген, бұрын 2000-3000 жағдай болса, қазір 107-ге жеткен, сондықтан кішкене бәсеңсіздіктер болғанда шығар. Сондықтан енді ол жұмыс әрі қарай бірінші толқындағыдай қазір бүйтіп Еуропаға қарап отырмыз, ай бізге қашан жетеді екен деп. Жоқ, ондай ертең тағы да бармақ істеп қалмаймыз ба? Жоқ, ол болмайды. Сондықтан да осы топ тексеріп, жаңағы санитарлық талаптарды әрбір мекемеде қарап тексеріп, егер де бұзушылық табылған болса, соған жалпы бұған дейінгі карантинде көрдік қой, дәл сол кездегідей ауруханадан орын жетпей, дәрі жетпей елші олайтындай жағдай болмайды деп болмайды. Өйткені айта аласыз ба? Қазіргі кезде қосымша көптеген ауруханалар ашылды. Ол кездерде провизорный стационар деген госпитальдер болмаған. Одан кейін қазір көп жеке салынды ғой, Алматы, Астананың өзінде көптеген нелер, облыстарда қосымша мынау ауырған адамдарды қабылдайтын стационарлар ашылып жатыр. Сондықтан дәрі дәрмек қоры, сол және койкаларының қоры бәрі дайындалып, екінші мына толқынға дайындалып жатыр республика көлемінде. Расымен дайындығымыз жақсы ма қазір біздің? Бірінші толқын бізге үлкен сабақ болды. Біз бірінші толқында көрсек, қанша қай адамдар қайтыс болды, қанша медоборудование, медтехнелер жетті. Бірақ бірінші толқынның ортасына қарай бізге жаңа ауруханаларда жаңа медоборудование келе бастады. Оның ішінде жаңа кислородта келе бастады. Бізде қазір солар бар. Олар шығып кеткен жоқ, қазір олар бар. Қосымша қазір Түркиядан аппараттар келіп жатыр. Қазір олар бәрібір запаста, бізде барлық запаста тұр негізі. Біз инфекциялық ауруханаларда, ал басқа ауруханалардың жағдайын біз айта алмаймын, бірақ именно инфекциялық ауруханалар олар дайын деп айта аламыз. Дәл қазір сондай жағдай болатын болса, бізде қазір уже дайынбыз.
басқа ауырған жағдайын ол енді комиссия шешетін шығар. Иә. ИВЛ-дар қазір жеткілікті. ИВЛ-дар және кислород ең бізге қажет оттегі қазір бізде бар жеткілікті. Сіз де сол бөлімде істейсіз ғой? Әрине, бізде сол. Бастапқыда емес, қазір жеткілікті ғой. Қазір жеткілікті. Қазір солай болсын деп тілейміз. Иә. Ал енді отандық вакцинаға қатысты қандай да бір жаңалық бар ма? Ғалымдар тарапынан. Әлі жаңалық ешқандай жоқ, енді жұмыс істеп жатыр. Тек қазіргі кезде мынау маусымдық ауру келді ғой. Тұмау деген соған қарсы екпені жандандырып жатыр. Сондықтан сол жағына басқа вакциналар әлі. Енді оның сапасын тексереді, оның көп тексеріс мәселелері бар ғой. Солардың бәрі таза, ешқандай зияны жоқ деген уақытта халыққа таратып, сонда мынау қазіргі тұмау вакцинасы сияқты қып таратады деп ойлаймын. Енді оның бәрі біраз уақыт алады ғой, дайын болғанша жоқ дегенде. Президенттің өзі айтты, пандемияны еңсеруге кемінде бәрі 2 жыл уақыт кетеді деп. Ал енді солай. Мына мамандардың айтуы бойынша, бұл коронавирустың өзі уақыт өткен сайын мутацияға ұшырап отырады дейді. Иә? Бірінші толқынмен салыстырғанда мына екінші толқында келетін коронавирустың симптомы, белгілері басқаша болуы мүмкін ба? Жоқ, олай болмайды. Болуы мүмкін. Ол мысалы мутацияланған қандай вирус келеді, оны ешкім айта алмайды. Соншалықты бір айырмашылық бола қоймайтын шығар? Жоқ, болуы мүмкін. Ол ешкім де білмейді, ол екінші вирус қалай келетінін. Ол өйткені әр вирус өзі улы заттар шығарады. Осы шыққан коронавирустың улы заттары көбінесе адамдардың қан тамырларын зақымдап, қан қойылып, тромбтар пайда болып, оттегі жетіспей адамдар ішетін еді. Сондықтан мына екінші егерде ол мутацияға ұшыраған вирус келетін болса, қазір көптеген кісілер мысалы вакцина керек пе, керек емес пе деп айтады. Жаңа мен өз сөзімді айттым. Мына ПЦР-ға алу үшін, басқа нәрсе жасау үшін негізі мониторинг жасау керек еді. Қанша адам ауырды осы коронавирустың осы түрмен? Так. Солардың қанша адамы иммунитеті бар? Сол қанша адам ауырған сияқты шамамен? Иә. Сол енді оны айтуға мен өзім статистикамен жұмыс істемедім, бірақ менше өте көп адам ауырды деп айтайын. Мына қар соны білу керек, қанша адам осы коронавируспен ауырып, иммунитеті бар, табиғи иммунитеті бар. Екпемен емес, табиғи иммунитет, өз ауырып иммунитеті бар. Соларды тексеру керек. Осыларды тексерген адамдарға қайтадан вакцинация бұрынғы союз кезінде, союз кезінің заңы бойынша ауырған адамға вакцинация жасамайды. Жақсы, ой, түсінікті болды. Осы жерде тағы бір экранға беріңіздерші, мына коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу үшін бізде сақ бол дейтін бір мобильді қосымша пайда болыпты міне. Тәуекел белгісіз әртүрлі. Қарап шығыңыздаршы, бұл қаншалықты сақтай алады, осы жұмысы қалай? Хабарыңыз бар ма? Айтмағамбет мырза, осы бір қосымшадан. Иә, бұл бүкіл информация осы. Қосымша тегін орнатылады екен, жеке деректерді таратпайды дейді. Жұқтырған адаммен байланыс туралы азаматтарды уақытылы хабардар етуге мүмкіндік береді дейді. Бұл жаңа ғана басталған, енді оны қазір айту, өйткені бұның апробация жасау керек, сонан кейін пилоттық жасайтын мәселелер бар, сондықтан дәл келген нәрсе. Бір науқаншылдық жұмыс емес па дегенім ғой? Қаншалықты осының пайдасы қазір тура айту қиын болып тұр, өйткені жаңа ғана басталған нәрсе. Бірақ та негізінде ішінде айтылған мына бетпердені кию сияқты, сосын анау перчатка нелерді қол жуу деген мәселелер, енді ол шынымен адамды қорғайтын нелер, енді ол шындыққа жанасады. Сондықтан егер ауырған... Өте аз уақытымыз қалыпты, араларыңызда біреуіңіз бір қысқаша бір 4-5 сөйлем бір кеңес беріңіздерші біздің көрермендерге. Вирустан қалай сақтанамыз екінші толқыннан? Не істеу керек әрбір азамат? Бұл енді вирустан сақтану үшін барлық желілерде, осы бүткіл әлемде барлығы қалай істейтіндігі айтылып болды. Оны аз уақытта қайталап жатудың керек жоқ. Ең бұл аурудың алдын алу, сақтану керек. Адам адамдарға ауаша жүру керек, оқшау жүру керек. Адам көп барған жерге бармаған дұрыс. Шараларын қолдану керек. Сонда біз салыстырмайын түрде біз ауруды тежей аламыз. Біз енді бірінші толқында көп зардап та шекті. Қанша адамнан айырылдық, қаншалаған үлкен-үлкен проблемдер болды. Енді біз сол қателіктерді қайталамауымыз керек. Сол үшін жаңағындай халықта сақтансаң сақтайды дейді, барынша сақтанып. Барлық сақтықты арттырып отырып, бір-бірімізді қорғап жүрейік. Өзімізді де халқымызды қорғау керек. Рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болайық.